Сәлеметсіңдер ме, менің ақылды оқушыларым? Дүниетану сабағына қош келдіңдер. Біз бүгінгі сабақта бізді қоршаған әлем туралы көбірек мағлұмат аламыз. Сабақта бағдарлауды үйренеміз, туған өлке туралы ақпарат аламыз, сонымен қатар жыл мезгілдеріне тән белгілерді білетін боламыз. Балақай, бағдарлауды үйренейік. Бағдарлау дегеніміз қай жаққа қарай бару керек? Сол туралы мәлімет. Әдетте саяхатшылар немесе саяхаттаушы адамдар дейік, қай жерге бару керек екенін олар компас арқылы біледі. Оң жаққа қарай барамыз, сол жаққа қарай барамыз, алдыға жүремін, артқа қарай жүремін. Ал ғылыми тілмен айтқан кезде көз жеткен жерге дейінгі кеңістікті біз көкжиек деп атаймыз. Ол үшін далаға шығып көреміз, сыртқа қараймыз. Көзіміз жеткен жерге дейінгі кеңістікті біз көкжиек деп атаймыз. Ал көкжиектің 4 түсі болады: солтүстік, оңтүстік, шығыс және батыс. Қолымызда компас болмаса, біз көкжиектің қай тұсы қай жерде екенін біле аламыз. Ол үшін тал түсте сағат 12-де күннің көзі болған жағдайда біз арқа жағымызбен күннің көзіне қарай тұрамыз, көлеңкемізге назар аударамыз. Көлеңкеміздегі алдыңғы жағы, яғни басымыз түскен көлеңкенің сол тұсы солтүстік болады, арқа жағы оңтүстік болады, оң жақ қолы шығыс, ал сол жақ қолы батысты көрсетеді. Бұл тәжірибені ата-анамен бірге жасап көрші. Біздің мектеп көкжиектің қай тұсында орналасқан? Балалар, сонымен қатар бағдарлау үшін бізге жергілікті белгілерді білуге де болады. Сол арқылы біз көкжиектің тұстарында анықтай аламыз. Назар аударайық. Егер де орманда келе жатқан кезде ағашқа назар аударып көрші. Ағаштың діңіндегі бұтақтары жиі орналасқан жер оңтүстікті көрсетеді. Себебі оңтүстіктен күн көзі көбірек түседі. Ал бұтақтары сирек кездесетін жағы ол солтүстік болады. Тамаша. Енді сыртқа шыққан кезде, далаға шыққан кезде үйдің шатырларына назар аударайық. Шатырларына назар аударсақ, қай бөлігінде қар тезірек ериді? Бұл жақ әрине оңтүстік. Қары тез ерімейтін, әлі де қатып тұратын жағы солтүстік болады, яғни қарама-қарсы жағы. Өте жақсы. Сонымен қатар, мынау бір ағаштың кесілген түбіріне назар аударайық. Бұл жердегі ағаштың ішіндегі сақиналарын сен көре аласың. Сақиналардың арасындағы жиілігі алыстау болса, бұл жер оңтүстікті білдіреді. Ал сақиналары бір-біріне өте жиі орналасқан жер солтүстікті көрсетеді. Өте жақсы. Сонымен қатар, құмырсқалардың илеуін көрсең, құмырсқалардың илеуі көбінесе дөңес, көлбеу тұрған жер оңтүстікті білдіреді, ал тік орналасқан жері солтүстікті білдіреді. Балақай, ал сен білесің бе, күнбағыс деген өсімдік басын әрқашанда оңтүстікке қарап бағыттайды. Содан да білуге болады. Балақай, әр адамның туып өскен жері болады. Яғни бұл оның туған өлкесі. Кейбір адамдар ауылда өмір сүреді, кейбір адамдар қалада өмір сүреді. Ауылда егін мал өсіреді. Малдан алынған өнімдерді қалаға жеткізеді. Ауылда ферма, егістік, бау-бақша болады. Ауылда орналасқан үйлердің биіктігі онша биік болмайды, көбінесе бір қабатты, немесе 2 қабатты үйлер кездесуі мүмкін, және де халықтың саны көп емес. Ал қалада халық көп тұрады.
Онда театрлар, мұражайлар, зауыттар мен фабрикалар бар. Зауыттарда мәшинелер және басқа да техника түрлері шығарылады. Фабрикада киімдер, ойыншықтар және басқа түрлі заттар жасалады. Сонымен қатар қаладағы үйлер биік зәулім болады, көшелері көп болады, сонымен қатар көлік өте көп кездеседі. Балақай, бұл біздің отанымыз Қазақстанның картасы. Мен қайда тұрамын? Осы сұраққа жауап берейікші. Мен Нұр-Сұлтан қаласында тұрамын. Бұл менің географиялық орным. Ал сенің географиялық орның қай қала немесе қай ауыл? Сұраққа жауап беріп көр. Балалар, біздің еліміз өте үлкен. Әлем бойынша жер көлемі бойынша 9-шы орында тұр Қазақстан. Елімізде көрікті жерлер өте көп. Мынау суретке назар аударайық. Бұл Баянауыл тауындағы әдемі жартастар. Ол жерде қарағайлы ормандар да көп. Бұл Шерқала тауы. Ол ғажайып кемеге ұқсайды. Ал мынау Ертіс өзенінде салынған еліміздегі ең ұзын көпір. Балалар, бұл Шарын шатқалы. Бұл жерде ерекше жартастар өте көп. Біздің еліміз өте әдемі, көрікті жерлерге бай ел. Сенің өлкеңде қандай көрікті жер бар? Балалар, бұл Шоқан Уәлиханов. Шоқан Уәлиханов көп саяхаттаған және жүрген жерлерін картаға түсірген ғалым. Жыл мезгілдері жылдың 4 кезеңі. Олар қыс, көктем, жаз және күз. Жылдың әр мезгіліне сәйкес ауа райы да өзгеріп отырады. Мысалы, қыста қар жауады, ауа райы суық болады, аязды, боранды күндер көп болады. Сәйкесінше адамдар да ауа райына сай киініп отырады. Көктемде күн жылынып, күннің ұзақтығы ұзарады, түн қысқарады, сонымен қатар шөп шығады, құстар оралады. Ал жазды күні күн өте ыстық болады, адамдар жеңіл киінеді, жидектер піседі. Сонымен қатар жаздан кейін күз келеді. Күзде ауа райы салқындайды, жиі жаңбыр жауады, жапырақтар сарғаяды, құстар, әсіресе жыл құстары, жылы жаққа ұшып кетеді. Балақай, ауа температурасы, бұлт, жауын-шашын, жел, осының бәрі ауа райы деп аталады. Ауа райын белгілеу үшін бізге арнайы шартты белгілер керек. Бұл белгілерді сен жаттап ал. Және бүгін ауа райы қандай болғанын шартты белгілер арқылы көрсет. Балақай, осымен сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңдар.